Алматыға кезекті гастрольдік сапарымен келген Авраам Руссо әріптестеріме сұхбат беріп үлгерді. Әнші өзінің бағыт және денсаулық құпиясымен бөлісті. Әрі далеко-далек әнін орындауға батылы жеткен отандық әншіміздің өнеріне де бағасын беріп үлгерді. Прости меня за то, что больше не моя, ты больше не моя, я потерял. Ол полиглот әрі тұнып тұрған философиялық ойлардың қоржыны. Мұндай теңеулер Авраам Руссо тарапына жиі айтылады. Әртістің ізденпаздығы мен өмірге деген құштарлығы оны бақытты ете түседі. Ол осындай жұмыстардан ләззат алатынын да жасырмайды. Сөз арасында Авраам салауатты өмір салтының құпиясымен бөлісуді жөн көрді. В первую очередь, здоровое питание. Біріншіден дұрыс тамақтану, салауатты өмір салтын ұстану, рухани жағынан даму адам үшін өте маңызды. Егер адам құлазса, онда оның ұнжырғасы түсі деген сөз. Өздеріңіздің жан дүниелеріңізді байытып, дұрыс өмір сүріңіздер, денсаулықтарыңызды күтіңіздер. Уақытының көп бөлігін Америкада өткізетін ресей әншісінің атағы біздің мемлекетте шыққанын бірі білсе, бірі біле бермейді. Алғашқы концерті де Алматы қаласында өткен. Сондықтан да қазақстандық өнердегі әріптестері Авраам Руссоға ыстық көрінетіні де орынды. Телевизиялық жобалардың бірінде әншінің «Далеко-далеко» әнін айтқан Жігер Ауыпбаевқа әнші жоғары бағасын берді. Ол әнді орындауға қорықпады. Батылдық үшін бәрекелді дегім келеді. Өзінің мелизмдерін қосып, аранжировкасын ауыстырмай-ақ, менің аранжировкамды қолданып, менің таналдығымды айтып шықты. Мен тенормын, ол да жоғарғы таналдықты айтты. Оның қоңыр дауысы шынымен де әннің сәнін аша түсті. Алайда Аврааммен дуэт айту оңайдың оңайы емес. Оның директорына сапалы жаңа жазылған әнмен келіп, ұсыныс тастап, қалтаңызға Бенджамин Франклиннің суреті бейнеленген банкноталарды да сала жүргеніңіз жөн болар. Человек, который приходит к другому артисту в целых дуэт. Басқа артистке дуэт айту ұсынысына келген адам біріншіден ән ұсынып келу керек. Мен өзім біреудің алдына келсем, дәл солай істер едім. Мен барлығына дайынмын, тек өзіңіздің талаптарыңызды айтсаңыз деген дұрыс болар еді. Бұл шығармашылық процесс. Авраам Руссоның өз шығармашылығына келер болсақ, жаңа әндер жаздырып, жақында ғана Санкт-Петербург қаласында «Мои чувства кружева» әніне бейнебаян түсіріп келіпті. Туындыға біраз қаржы шығындалыпты. Мен түсірілім алаңынан 30-ға жуық еркек пен 20 шақты бойжеткенді көрдім. Балеринамен жұмыс жасадық. Режиссерлерден сюжетін шын айтсам сұрамадым. Мен үшін де сіздерге де тосын сый болсын. Сондай-ақ Авраам Руссо жақын арада «Шындықты іздеу жолында» деп аталатын кітабының жалғасын жазып шығармақ. Екінші басылымда әнші медициналық тақырыпқа қалам тербеген. Әртіс адамның сырқатын оның тырнағы мен тіліне қарап айқындауды үйретпек. Шадыра Жолдыбаева, Тимур Бошаев, Headliner.